Baltaş ağa, endi mına dünyözü boyunca koronavirustu pandemiya qıp dünyözü boyunda endi bärinde karantin jürüp jatır qoy. Soğan da bizdin Qazaqstanda bir ayga juq waqt bo'q qaldı. Endi men tangab oturganım osı koronavirustu karantinge japtı. Xalqtın bärin şekteu qoydı. Sonun içinde men qarap oturganım bizdin bildik menin oyumça qazir bayqap jürüm qoy. Koronavirustu osı karantinde başka men şatıstırıp alğan sıkıldı. Naqtılap aytsak, mına xalqtın içindegi belsendiler bar qoy. Solardı qıspaqqa alu, qamau, sonday men. Endi keşe 18 sәуір günü onu aytıp oturganım 18 sәуір günü 20-nji jılı. Arman Şorayıp degen özümüzdün әріптесimiz bar. Sonu ayaq astına ustap qamau qaldı. Sonda bilik ne istep otur özüm men tüsünbeyim. Koronaviruspen küresip jatır ma, joq alde belsendilermen küresip jatır ma? Soğan sizdin oyunuz qanday? Endi asan menin oyum bulay. Sayasatpen şuguldanganıma mağan köp jıl öttü. Köp jıl bolup jatır. Älde sayasatpenen şuguldanamın. Bul süraktın tügünü teren qarau kerek. Mineki özümüz egemendik alğalı 30 jıl öttü. Osı 30 jılda jaña buğın оппозициямыз деп билікке көмек жасаймыз. Биліктің істей алмай жатқан жұмыстарын жалғастырамыз. Оларға ұсыныс енгіземіз деп оппозиция ұйымдасты. Бірақ өкінішке орай сол оппозицияны мына атазанға біздің мемлекет демократиялық жүйеменен жалғасады деп атазанға жазды да, ал іш жүзінде репрессия кетті. Мен жаңалық ашып отқан жоқ. Қаншама саясаткерлеріміз жанын берді. Қаншама саясаткерлеріміз абақтыға қамалды. Бүгінгі күні саясатпен шұғылданған азаматтарды абақтыға қамап, әлі күнге шейін ұстап отыр. Дамыған мемлекеттер, Европа бар, оларды саяси тұтқын деп жариялап айтып отыр. Бірақ біздің билік оған құлақ аспай, өздерінің ойлағанын, өздерінің сол істеген жұмыстарын жалғастырып отыр. Біздің мемлекетте, мына билікте президенттің жүйесінен басқа жүйе жоқ. Басқа институттар жұмыс істемейді. Парламент институты жұмыс істемейді. Сот институты жұмыс істемейді. Ал енді мынауағы полициясы бар, прокуратурасы бар, КМБ-сі бар. Бұлар тура президентке бағынады. Одан қалса қауіпсіз кеңеске бағынады. Сондықтан ол жерде анализ жасайтын, сараптайтын азаматтардың бәрінің ойы бұрынғыдай қалай болды, солай ұстаймыз деп отыр. Ал енді осы соңғы 2-3 күнде болып жатқан жағдайды сараптайтын болсақ, 17-сі күні Ильяшевті абақтыға қамады 2 айға, 18-сі күні Арман Шораевті абақтыға қамады Қарағандыда және. Сондықтан мен саған айтарым, Арман Шораевті мен ертеден білем. Арман Шораевті білгелі 10 шақты жылдың үстінде. Ол адал, белсенді, шындықты айтатын азамат. Неге десем, оның өздерінің әріптестері арқылы, туыстары арқылы қалай өскенін, қалай үлкен қызметке келгенін оның барлықтерін зерттеп мен көрдім. Бірнеше жыл мына КТК телеарнасын басқарды. Ол жерде абыройменен басқарып, жұмысын тапсырып, қоғамдық жұмысқа кетті. Қоғамдық жұмыста жүрген кезде бұның әртүрлі жүйелерге берген интервьюлерін
оқып отырдым мен. Бұл биліктің бұған жауап отырғаны 4-ші сәуірде бұл эксклюзив журналына интервью берген дейді. Бұл интервьюді Арман Шораевты қамағаннан кейін бірнеше рет қарап шықтым. Оның ішінде бұл белсенді ретінде, қазақ халқының азаматы ретінде, қазақ халқының өкілі ретінде өзінің пікірін айтқан. Бұл азамат ешқашан айтып көрген жоқ. Алаңға шығыңдар, қолдарына балта алыңдар, қолдарына айыр алыңдар, қолдарына күрек алыңдар. Осылай мына биліктің өкілдерімен осылай күресіңдер деп ол ешқашан айтып көрген жоқ. Сондықтан бұлар айтады, қазір коронавирус кезінде бұлар неге пікірін айтады дейді. Неге айтпайды пікірін? Анау Әлінұр Ілияшевті алып қарайық. Әлінұр Ілияшевті алып қарайтын болсақ, ол Нұр Отанды сынады. Нұр Отан енді биліктің басында отырған партия ғой. Сонда Ілияшев кімді сынау керек? Анау әгі өліп қалған аты ғана бар, заты жоқ ауыл партиясын сынай ма? Әлі анау Нұр Отанның шекпенінің ішінде отырған Ақ Жолды сынай ма? Нұр Отанды сынады. Ал енді сендер биліктің басында отырғаннан кейін сынды қабылдап алыңдар. Сосын жүйені түзеңдер, жұмысты түзеңдер, саясатты түзеңдер. Ал енді арманды алып қарайтын болсақ, осы көп жылдан бері пікірін айтып жазып жатқаны, ең үлкені ол Украинада болып жатқан жағдай туралы Украин халқына болысып өзінің пікірін білдірді. Одан кейін мынау ең соңғы, осы ең соңғы оның несі, Қытайда сайттарда, мен Қытайдың үкімет деп отырғам жоқ, бірақ сайттағы белсенділер Қазақстан бізге Қытайға кіргісі келіп, қосылғысы келіп аңсап отыр дегенге жауабын берді. Дұрыс жауабын берді. Ол жауапты мен қолдаймын. Ал енді сол үшін мына Арман Шораевты, Әлінұр Ілияшевті, тағы да басқа белсенділерді абақтыға қамау деген бұл бетсіздік, ұятсыздық. Биліктің ештеңе ойламай өздерінің күнделікті коррупциямен шұғылданған сұрақтарын жалғастыра беру. Бұны тоқтату керек. Менің билікке айтатыным біреу. Коронавирус тағы өтеді. Пандемия тоқтайды. Карантиннің барлықтарын алады. Дүние жүзі алуды бастады карантинді. Сол кезде мына биліктің өкілдері, парламенті бар, тағы да басқа жүйе бар, басқа институттар бар. Халыққа шығыңдар, түсіндіріңдер, айтыңдар, арман қарай экономиканы қалай дамытамыз, саясатты қалай дамытамыз, саяси реформалар жүргізу керек, экономикалық реформалар жүргізу керек, бұның барлықтарын бірдей жүргізу керек, белсенді азаматтарды тыңдауы керек. Егер керек болатын болса, мен енді жасым әжептәуірге келген адам ретінде айтатын ақылым, тез арада Арманды да, Ілиясты да, тағы да басқа азаматтардың барлықтарын абақтыдан босатыңдар. Оған жауап беріңдер, кешірімдеріңді халықтан сұраңдар. Егер осыны жасамайтын болсаңдар, карантин барлығы бітеді. Карантин біткен кезде, халық көшіге шығып кеткен кезде, ол халықты тоқтатып, халыққа дұрыс ақыл айтатын азаматтар да қалмайды. Халық қазір ашулы, халықтың ашуы билік. Соншама 17 министерство бар. Парламентте 2 палата бар. Сот жүйесі дегендер ол сансыз. Полиция деген ол сансыз. Біз дүние жүзінде сол бірінші 10-ға кіреміз. Оның саны туралы сапасын айтпай ақ қояйын. Осының барлықтарын жөнге келтіріп, біз нақты демократия жолыменен жүрмейтін болсақ, халық түркмен емес, түркменнің халқы емес,
Bul Kazakstan'ın halkı. Bul Kazaklar. Tağı da başka ulttar Kazakstan'da turup jatkan. Bulardın bunday zorluğuna, zombulğuna kömbüydü. Kaytadan aytatınım. Tez arada armandı bosatıñdar. Armanga zorluk zombul jasamañdar. Armandı kerek bolatın bolsa alanga şıgarıp, siyasi alanga şıgarıp, onun pikirin talqılañdar, saraptañdar, qoldañdar. Sonda gana mına halktın köngülün aluğa bolat, aluğa bolat. Biz mına karantin bitsin, şıgamız, pikirimizdi aytamız. Men sekildi aksakaldar, äli pikirin aytalatın bizim Kazakstan'da köp. Sonduktan tağı da bilik aytarım. Habaqtıdan bosatıñdar. Zorluk zombulukta toktatıñdar. Osı menin izgi sawalım men izgi tilegim biliktin alına koyup oturgan. Bugünkü suhbat jürgüzgön Almaty kalasındagı Patriot 86 koğamdık birleştiğinin törağası Asan Smagulov, efirde bolgan Baltash Tursunbayev ağamız.